Естімеген елде көп. Қарағанды облысында Алла деп азан шақыратын ала қарғалары пайда болды. Қарқаралы ауданындағы Егінді бұлақ ауылында Алла деп сөйлейтін құс бар дегенге алғашында ешкім сенбеген. Қарғаның сөйлегенін Леонтий есімді орыс жігіті 2007 жылдың 22 наурыз күні аңғарыпты. Жас баланың дауысы екен деп ойлаған ол, жақындай келе құс екенін көріп аң-таң болған. Бұл бейне көріністі жергілікті тұрғын Манаш Рамазанов ұялы телефонға түсіріп алыпты. Куәгерлер таң рауанда батып келе жатқанда Алла деп азан шақырған құстың дауысы тұнық ауада шартарапқа жақсы естілетінін айтады. Ал мынау жергілікті бейне оператор Ерно Төлегеновтің биыл жазда тұман күні камераға түсіріп алған көрінісі. Бұл қарғаны ең бірінші біз 2 ай бойы аңдып, таңғы 7-нің кезінде түсірдік. Үйреншікті жағдай, үйреніп кетті адамдар. Сырттан келгендер адамдар ғана қызықтайды. Қалған көп адамдар үш құлақтар үйренген оған. Осыдан 3 жыл бұрын құстың сөйлеп отырғанын жергілікті орыстар байқап қалыпты. Кейін сол қарғаның ұяда басқан балапандарды да сөйлейтін болып шығыпты. Кішкентай қара құс, мойны ақ. Ол таңғы таза ауада анық естіледі, Аллах деп сөйлейді. Ал мына ала қарғалар Алла дейді. Алла деп ауылда шырайнала ұшатын қарғаларды көзімізбен көруге асықтық. Таңғы 7-тен түскі 12-ге дейін ауылды бірнеше мәрте орағатып шықтық. Тым-тырыс. Тек түс ауа қайтуға бет бұрған шақта ғана біз қонған үйдің ауласындағы діңгекке бір ала қарға келіп қонақтады. Қонды да куә болыңдар дегендей сөйлей жөнелді. Аллалап, 3 рет аллалайды да, сосын кәдімгі қарғаның дауысы қарқылдайды. Дауысын естіген кезде балаларымды түгел немерелерімді алып шығам. Көріңдер деп. Соны ол қанатын қақпайды. Топшысын көтеріп, басын бұлай иіп тұрып, 3 рет Аллаға қайталайды. Балқантаудың баурайындағы бұйығы ауылда осындай құбылыс бар. Бұл ауыл тарихта Қаздауысты Қазыбек бидің есімімен де тікелей байланысты. Қаздауысты Қазыбек бидің жаз жайлауы, қыс қыстауы осы Егінді бұлақ өңірінде болған. Сондықтан би атаға алғаш рет ескерткіш осы Егінді бұлақта орнатылды. Бір ғажабы осы ескерткіштің төбесіне құс қонбайды, құс саңғымайды. Бұл да бір тылсым құпия дейді ауыл тұрғындары. Нұрлан Амал, Бекзат Сәбитұлы, ұлттық арна, Қарағанды облысынан.